Бүгінгі күні бізде елімізде біздің бір ұлттық құндылығымызға жалпы ұрпаққа болашаққа кәдімгідей шабуыл жасалып жатыр. Шабуыл деп мен оны тікелей түрде айта аламын, ашық түрде айта аламын. Өйткені сырттан келіп жатқан қауіп-қатердің барлығы біздің ұрпақ үшін қазір тікелей шабуыл. Шабуылдың нәтижесін жеп жатырмыз. Яғни біз емес, шабуыл жасаған адамдар жеп жатыр. Мысалы, кез келген мемлекетті ішінен ыдыратып бүлдіру үшін сол мемлекеттің кішкентай бүлдіршін 3-4 жасар қыздарына келеді. Бәле, қасірет деп айтайыншы. Қасіреттің ішінде наркомания бар, қасіреттің ішінде жаңағы өзге діннің ағымдары бар, қасіреттің ішінде өзге білімнің ағымдары бар, және де қасіреттің ішінде мынау құлақпен көрме, көзбен көретін телевидениеміз бар, интернетіміз бар, YouTube'ımız бар. Сол дүниенің барлығы мен әлеуметтік желімен келетін дүниенің барлығы қай жақпен келіп жатыр? Сыртпен келіп жатыр. Сол сырттан бізге кім кіргізіп жатыр? Бізге елімізге кіргізіп жатқан бір сүзгі болу керек. Сол сүзгіні айқара есікті ашып қойып кіргізіп жатқан кім? Сол баяғы өзіміздің үкімет деп айта аламын. Өйткені бір ғана мысалды айтайын сіздерге. Былтыр мен осы дәл осы каналда, дәл осы жиында былтыр біздің Қазақстан кинотеатрларында болып жатқан дүниенің біреуін ғана айттым мен сіздерге. Бишарашки деген киноны айттым, Buzz Lightyear деген мультфильмді айттым. Енді содан бері бір жыл өтті, бір жылдан бері тағы да ондай дүниенің барлығы бірі ағып, бірі шығып жатыр. Енді оның барлығын кім кіргізеді? Кім мына дүниені рұқсат береді деп біз байбалаң саламыз, санымызды сабалаймыз. Бірақ ол дүниенің бәрін кіргізіп отқан өзіміздің үкімет. Үкімет болғанда міне, ол үшін жаңағы мәдениет министрлігі бар, иә? Сол үшін Дәурен Абаевқа мен былтыр өзім 42 айынан бастап, естеріңізде болса, мен әлеуметтік желімде сол кісіге кәдімгідей тікелей қарсы постымды жаздым. Орныңызды босатыңыз деп тұрып, тікелей сол сөзіме дейін жаздым. Өйткені қазақтың ұлттық мәдениетін білмеген адам мәдениет министрлігінің орнын алып отыра алмайды және оған хақысы да жоқ. Енді сол министрдің қолының қоюымен, келісімшартқа қоюымен шетелден келіп жатқан мультфильм кинолардың барлығы елімізде екі үлкен алпауыт мекеме бар екен, фирмалар бар. Біреуі жаңағы қалай еді аты? Меламен, екіншісі Сулпак. Міне, Сулпак пен Меламен екі осы мекеме біздің мемлекетке сырттан келетін азғын мультфильмдер, кинолар, басқасы бар дүние, біздің үлкен экранға шығатын дүниенің барлығы осы екі мекеменің сүзгісінен өтіп, одан ары қарай мәдениет министрінің келісім шартымен бірге біздің балаларымыздың тұтынушы, яғни конечная точка біздің балаларымыз. Яғни біздің балаларымыз сол экранға барады, сол кинотеатрға барады, сол мультфильмді көреді, киноны көреді. Енді қараңыз, мейлі ол шетелден келген азғын дүние деп қояйықшы, ал енді шетелден басқа өзіміздің қазақстандық режиссерлардың неше түрлі сайқымазақ, неше түрлі жеңіл желпі мағынасы жоқ, маңызы жоқ бір күлкіге тұрмайтын дүниелерді түсіріп, ішінде қазақша орысша тілді әдейі араластырып түсіріп жатқан кинолардың барлығы қазір бүгінгі күні көтерілім, жаңағы көрілім рейтинг дейді ғой, сол рейтинг өте жоғары, кассаны жинап жатыр. Яғни бұл не деген сөз? Бұл бүгінгі күні біздің халықтың да рухани деңгейі төмен деген сөз. Яғни рухани деңгей төмен халыққа сіз ауыр, керемет бір шынайы бір мағынасы бар, маңызы бар бір дүниені түсіріп көрсететін болсаңыздар, ол дүниеге қызықпайды. Олар қазір қандай дүниеге қызығып жатыр? Жеңіл желпі жалаңаш түсетін киносы бар, клипі бар, мультфильмі бар, киносы бар, соның барлығыне бізде қазір спрос өте жоғары болып тұр. Сондықтан мына шетелден келіп жатқан, өзіміздің ішімізден іріткі болып жатқан дүниелердің барлығыне тоқтататын, бірден бір тоқтататын дүние осы билер алқасы деп білемін. Өйткені бұл жерде кімдер отыр? Билер алқасында кәдімгідей абыз ақсақалдар бар. Кәдімгідей көрген, оқыған, тоқыған, өмірді көрген, тарихын білген әжелеріміз, аталарымыз бар. Сол аталарымыздың білген сол қазынасымен үкіметтің қасында, президенттің қасында болу керек деп ойлаймын. Өйткені билер алқасының шешетін, көтеретін мәселесі өте көп, және шешуге мұршасы да бар, жігері де бар, күш-қуаты да бар болу керек. Жаңағы егер алдыңғы жылдарғыдай бір болмашы бір дүниеге 40 бөлінген би емес, бір би болу керек бізде.
Қазір мына билер алқасында қарап отырсаңыз, ана жақта бір би, мына жақта бір би, тағы да бір би баспасына би болған өңшең қиқым деген сөз қазір халық арасында жүріп жатыр. Мына билер алқасы деп айтсаң, ой баспасына болған би өңшең қиқым деп айтылады. Не үшін айтылады? Өйткені кейбір билердің сондай жағымсыз іс-әрекеттерінің арқасында бүкіл билер алқасына қазір күй жағылып отыр. Сондықтан бірақ қазақтың барлығы ондай емес, бүкіл билер алқасының барлығы ондай емес. Енді осыдан бастап былай қарай билер алқасы өзін көрсету керек. Сөзбен ғана емес, іспен көрсету керек. Спин көрсеткен күні ғана біз еліміз айтыр мына ұлттық құндылығымыз бар, қисайып баратқан жас ұрпағымыз бар, кішкене түзеледі деген үміттеміз. Соған сенейік. Енді менің бүгінгі айтып отқан тілегім осы. Алдағы уақытта осы билер алқасы тек қана жиындарда жиналып, тамақ ішіп, сол жерде ішіндегі жағы бір жыл бойы жиналып қалған іш мұңын ғана айтып, шағып қана қоймай, ары қарай бір жыл бойы жұмыс істеу керек. Іс-әрекет сол болу керек. Анау кинотеатрда кәдімгідей бақырайтып қойып жаңағыдай пип деп жаңағы немен жауып қойшыды, ондай жоқ. Ой, енді Алиманың көт ашиды дейді ғой. Мынау балаларға арналған комедия деп тұр. Концерт тоқтағандықтан бүкіл сол 91 мен Сеймонның әскері енді маған шабуыл жасады былайша айтқанда. Біз айтып отырмыз, неге соны анау министрлікте отырып, неге солар тыйым салмайды? Біз қанша ақша табамыз? Ата-аналардың ақпаратын оқушы арқылы психолог жинап отыр. Күйеуіне қазір жаңағы мен сенің құлың емеспін, жаңағы керек болса өзің барда істеп ішіп ал деген сияқты дүниеге сондай деңгейге жетіп қалдық. Іріктеп, ең күрделі жаңағы тамырына үңілуіміз керек та, сол тамырынан балта шабатындай әрекет жасауымыз керек. Екі жылдың ішінде өздеріңіз білесіздер, алдында алты атышулы заң жобасы шығып кете жаздаған кезде, сол кезде енді мен өңір-өңірді аралап, әр жақтан ақсақалдар алқасы, билер алқасы, жаңағы тағы да басқа одақтар бар, солардың бәрін жағалап, сол кездегі танысқан жайым бар. Осы билер алқасы сол кезде естідім, кәдімгідей құрылтай болады екен. Өте керемет дүние. Бүгінгі күні бізге осы билер алқасы сияқты дүниелер керек, кәдімгідей ауадай қажет, өйткені қоғамның қазір қаншалықты бет бұрып қай жаққа қарай кетіп бара жатқанын көріп отырмыз. Біз қазақилығымыздан айырылдық десек болады. Соның ішінде ай дейтін әже жоқ, қой дейтін қожа жоқ. Ежелде өзіміздің қазақы, қазақ ата-бабаларымыздың осы билермен ақ, үш бимен ақ қаншама дүниені шешіп отырды, қаншама дүниенің ретін келтіріп, жаңағы ара жігін ашып, кәдімгідей ақ қарасын ажыратып отырған халықпыз ғой. Бүгінгі күні кішкентай балаларымыз үлкенді сыйламайтын заман. Одан кейін қоғамның өзі де іріп жатыр десек болады, өйткені кішкентай ғана жас ұрпақтарымыздың өзі бүгінгі күні батыстың бүкіл былығына іріңіне тойып алып, қазір бастан аяқ сіңіп шіріп жатыр. Оны оған енді кінәлі кім десек, қазір кінәліні іздейтін болсақ барлығымыз кінәлі болып кетеміз. Қоғам да кінәлі, ата-ана да кінәлі, үкімет те кінәлі. Сырттан келіп жатқан жаңағы телевидение, интернеттен сүзгіні фильтр қоймаған үшін ол үкімет те кінәлі деп барлығын кінәлай береміз. Бірақ осындай мынандай билер алқасы сияқты ұйымдар кәдімгідей бұрынғы өзіміздің билеріміз сияқты жаңағы жұдырықпен қойып, нақты жаңағы даусы жуан шығып, өз өңірін ретке келтіріп отыратын билеріміз болса, онда сол қоғамның ішіндегі бір тәрбие, оның ішінде тәрбие де бар, әділдік те бар, жаңағы психологиямыз да бар, басқасы да бар. Қазір әркім бет-бетімен кетті ғой. Мына қыз-келіншектеріміз батыстың психологтарының барлығын қазақшаға аударып алып, соны санасына сіңдіріп, әпежіптеуірім қазақы жолдағы өзінің ерінен бір сат төмен болып, отбасын ұйтқысы болып отырған келіншектеріміз қазір осында психологияны бойларына сіңдіріп алып, күйеуіне қазір жаңағы мен сенің құлың емеспін, жаңағы керек болса өзің барда істеп ішіп ал деген сияқты дүниеге сондай деңгейге жетіп қалдық. Соның барлығы міне біздің ер азаматтарымыздың да кішкене әлсіреген жай бар, оны мойындау керек. Қоғамда әр отбасында тәрбие кетті. Тәрбие неден кетеді? Тәрбие отбасындағы қазыналы қариялардың көзі кетіп жатыр. Кейінгі келіп жатқан қарияларымыздың жасы үлкенде, бірақ жаңағы заты
kalıp koyup otur. Sonuqtan endi проблема көп. Қай саланы алсақ та? Здравоохранение алсақ, әскери саласын алсақ, білім саласын алсақ, қоғамдағы саласы барлығында проблема бар. Ал енді мынандай құрылтай бұл қадымды қоғамдағы өзекті күрделі дүниелерді көтеріп, бір ауыздан жалпылама бүкіл Қазақстан бір ауыздан мынамыз қарсымыз деп айтатындай жағдай бар да. Сондықтан мен қуана-қуана келдім, шақыруды алдым, қабылдадым. Негізі бүгін тура 16-17 күні Ұлытау облысында болуым керек еді. Ұлытау облысында өздеріңіз білесіздер, өткен жолы 91 мен Саймо деген концертті тоқтаттып едік қой. Енді аудан әкімі, облыс әкіміне дейін шығып, сол концерт тоқтағандықтан бүкіл сол 91 мен Саймоның әскері енді маған шабуыл жасады былайша айтқанда. Сондықтан ол кісілерде, ол өңірде сондай-сондай қитұрқы дүниені көрдіңіз ба? Мысалы, облыс әкімі отыр, бірақ ондан төмен-төмен-төмен ұйымдастырушылардың не істеп жатқанын әкім біле бермейді ғой. Мысалы, мен әкімге тікелей осындай дүниені, ана Саймонның жалаңаштанып жүрген өнерін көрсеткенде, 91-ның шаштарын бояп алып, жаңа боянып, ыңырсып айтып жүрген өлеңдерін жіберген кезде, әкім оң құлағымен былайша айтқанда естіді. Ал енді сол кісілер егер көзінен таса болып, ұйымдастырушылар ол кісіні былай жаңағы жақсы бәрін керемет деп жаңағы сыртынан фантикті әдемелеп қойып концерт өтіп кетсе, тағы да сол жерге Саймо барып бір жерін ашып сахнада тұрып өнерін көрсетеді. Сол үшін ақша төлейді тағы да. Енді қараңыз, сондай осындай дүниені жер жерде болып жатыр, аудандық деңгейде, облыстық деңгейде. Бірақ сол бір концерт тоқтатқаным үшін маған жастарымыз, өзіміздің 10-11 жастағы кішкентай балалардан бастап үлкені бір 35-40-қа келген келіншектердің өзі маған шабуылға түсті. Түсінесіз бе? Иә, әлеуметтік желіден көріп отырмын. Иә. Енді қараңыз, сол кісілер бүгін Жезді кентінің 80 жылдық мерейтойын бүгін ертең 2 күн мерейтой жасап жатыр. Мерекелік іс-шараға толықтай ұлттық нақышта жасап жатыр. Ұлттық ойындар, ұлттық жаңағы спорттық жарыстар, әншілеріміз болса Қуандық Рахым, мен қазақпын, Наркенже Серікбаеваны қазақ елі деген мықты рухты көтеретін сондай патриоттық керемет-керемет өлеңдермен іріктеп керемет концерт болайын деп жатыр. Сол концертті өзіңіз келіп көріп кетіңіз деп еді, бірақ мына іс-шара маған күрделірек. Өйткені бұл жерде бүкіл Қазақстанның билері жиналып отыр. Сол билерінің жиналған кезінде менің осы жиында айтатын сөзім бар. Бұл кісілердің әлі естімеген, білмеген дүниелері бар. Сондықтан хабардар, бізде ақпарат жағынан өте ақсап отырмыз. Мысалы, мен бүгін нақты қоғамдағы бір жынысты ұйымдардың көбеюін айтайын деп отырмын. Осы жерге келген қарияларымыз, ақсақалдарымыз тіпті бір жыныстың гей, лесбиянка, бисексуал, трансвестит дегенді мүлдем естімеген ақсақалдар бар бұл жерде. Бірақ осы жерден сондай дүниені ақсақалдарымыз естісе, әрқайсысы өз өңірінде кәдімгідей бәрін ретке келтіреді деген үмітпен келіп отырмын. Бұл да бір үлкен қасірет қоғамда. Балаларымыздың тіпті қазір балабақшадағы балаларымыздың санасына қол сұғу болып жатыр. Енді психологтардың жағы қазір байқайсыз ба? Осы соңғы 10 жылдың ішінде біздің елімізде психологтар көбейіп кетті. Екінің бірі психолог. Иә. Екінің бірі қазір психотерапевт, психолог болып кетті. Оның барлығы не үшін дейсіз? Әлемде психология саясаты жүріп жатыр. Соның ішінде психологтар қазір бізде мектептің қабырғасында балалардан неше түрлі сауалнама арқылы ақпарат жинап отыр. Енді соны сауалнаманы біз әр мектепке, мына сауалнаманың авторы кім, бұны кім ұйымдастырды, кім құрастырды, және де қандай ғылыми негіздерге сүйеніп отырып жасалған анықтама десек, сауалнама десек, жауап жоқ. Директор білмейді, психолог әкімшілікке бағынады, сөйтіп жаңағы ақпараттың бәрі қайда кетіп жатыр десек, сол сұрағымызға әлі күнге дейін жауап ала алмай отырмыз. Ол сұрақтардың ішінде, психологтар беретін сұрақтардың ішінде мынандай сұрақтар. Қандай үйде тұрып жатырсың? Үйлерің жаңағы жалдамалы ма, жоқ өздеріңнің үйлерің ба? Неше квадрат, неше шаршы метр? Ішінде қандай жиһаз бар? Ата-ананың жалпы
kırs tabıs akşaları kanşa. Kudayau, bu mektep emes pa? Mına tipti suraktarın karasanız, biz balalarımızdı, mına otbasımızda bolup atkan bükül üyimizdegi şarşı metrimizden bastap, jihazımızdın tipti bizdin kaltamızga kirip otur. Biz kanşa akşa tabamız? Atanalardın akparatın okuşu arkılı psikolog jinap otur. Gördünüz mü? O psikologka ne işin gerek o? Biz sırap oturmuz. Mektepke biz balalarımızı tek bilim alu için jiberemiz. Al endi mınanday sıraqtı ne işin desek cevabı yok. Gördünüz mü? Yani psikologlar kazır öte kalaytsam bolat. Jalpı psikologların köbeyüne men öz basım öte üreymen kabıldayım. Öte üreymen karap oturmam. Ötkeni sonday jağı batıstın bir kıysık psikologiyasını kazak tiline audarıp alıp, mına jaqta kız gençektердин sanasını ulap jatkan psikologtarımız bulay bar. Mekteptin içindeki psikologtarımız sen tulgasın, sen jeke tulgasın, sen özün hukukun bar, senin atanan seni tuysa da, sen ömürge akelse de, bırak senin ışkı jañağı sayasatına eşkanday kolsuğa haksı jok degen kağıdanı ol psikologlar kırzılar. Sonda mına jaqta ülken psikologlarımız, kız gelinçeklerimiz de sanasın bılay ulap jatır. Mekteptegi psikologlarımız sanasın bılay ulap jatır. Endi mınauda kosılgan kezde bir otbası oy, bir koğam oy. Sonda koğam kayda yetip bar jatır. Osu psikologiyanın da negizi ker aseri tiyip jatkanın onu körüp oturmuz. Sonda men aytamın, bizge batıstın, şıgıstın, baskanın dünyası kerek emes. Bizge eğer biz özümüzdün tamırımızga terең үңіліп özümüzdün қазақи салт-дәстүрімізді özümüzdün болмысымызды özümüzdün салт-дәстүрімізді ырым-тыйымызды алатын болсақ соның ішінде психологиямыз да бар жаңағы тәрбиеміз де бар философиямыз да бар түгел барлығы соның ішінде тұнып тұр неге біз özümüzdün мына жерде тұнып тұрған мөлдір дүниемізге ие болмай соны бағалап соны жаһандандырмай неге біз көшедегі біреудің қаңсығының жаңағы ірткісін алып келіп отырмыз. Біреудің қаңсығына біз бүгін таңсық болып отырған күнді кешіп отырмыз. Сондықтан қоғамда проблема өте көп. Оның бәрін тізбектеп айта беретін болсақ, ол да көп. Бірақ соның ішінде іріктеп, ең күрделі жаңағы тамырына үңілуіміз керек та, сол тамырынан балта шабатындай әрекет жасауымыз керек. Жаңағы мысалы жақында осы әскер мәселесін тағы да көтеріп жатырмыз. Ол жақта да біраз дүние бар, ол жақта да жұмыс бар. Сондықтан бүгінгі күні шынымды айтсам, мен үндеуімде де айтып жатырмын, посттарымда да жазып жатырмын. Біз қарапайым қоғаммыз, қарапайым ата-аналармыз. Неге біз бүгінгі күні жаңағы мәдениет министрлігін аңдып отыруымыз керек? Неге біз сахнаны аңдып отыруымыз керек? Неге біз оқулықтарды аңдып отыруымыз керек? Мысалы, оқулықтардың ішінен аңдып, қарап, сараптап, мынандай дүниені шығарып отырмыз. Күнделікті жаңағы болып жатқан мерекелік іс-шараларды қарап, оны аңдып қарап отырмыз. Сахнаны да аңдып отырмыз. Сонда ол үшін сахнаны аңдайтын мәдениет министрлігі бар. Білімнің ішінде оқулықты тексеріп, түгел сараптап, жаңағы сүзгіден өткізіп, нақтысын шығарып отыратын білім министрлігі бар. Әр министрлігінің өзінің саласы, яғни ақсап жұмыс деп тұр деген сөз ғой бұл. Егер біз ата-аналар жаңағы ылғи да мынандай біздің болмысымызға келмейтін мәдениетсіз әншілерді сахнаға мына түрмен шығармаңыздар деп біз айтып отырмыз. Неге соны анау министрлікте отырып, неге солар тыйым салмайды? Неге солар өздері бір сүзгіден өткізбейді? Кино дейік. Кинотеатр, элементарный кәдімгі кинотеатрды айтатын болсақ, Базлайтер деген мультфильмді шулатып жүріп тоқтаттық. Өздеріңіз білесіздер. Иә, Алла разы болсын сіздерге. Сонда Базлайтер деген мультфильмді оны мен жаңағы барып қарап жаңағы сұрастырған кезде бүкіл біздің Қазақстан мемлекетіне шетелден келетін мультфильмі бар, киносы бар, барлығын Меламен мен Супак деген екі бір алпауыт мекеме бар екен. Сол алпауыт мекеме ақ деген ақ, көк деген көк екен да. Солар не кіргізеді, соның барлығын біз жұтып қойып отырмыз. Оның ішінде іріңі де басқасы да кетіп жатыр. Енді кеше ана күні басқа шетелден келгенді былай қояйық. Бишарашки деген киноны өткен жолы енді Алланың қалауымен случайно көріп қалдым. Случайно әшейін сол күні жиналыстан ерте шықтым да, демалыс күні болғандықтан балалармен ертерек жаңағы кинотеатрға баратын болдық.
Сөйтіп, балалардың, балалар, детем деген графа бар ғой. Сол детем деген графадан 4 не тұр? 3 мультфильм, 1 кино тұр. Комедия деп қойған. 6 плюс болып тұр. Енді қараңыз. Бишарашки деген кино өзіміздің Қазақтың Қазақстанда түсірілген Дархан жаңа фамилиясын ұмытып қалдым режиссер. Сол түсірілген кино біріншіден киноның басынан бастап қазақша орысша қазақша орысша яғни шұбар тілді насихаттау көрілмеушілікті насихаттау сонда ішіндегі жаңа екі кейіпкер жаңа құрбылар подружка екі қыз біреу байдың қызы соның қасында жаңа жүр нөкері сонда енді ұятта болса айтайын сол жерде жаңағы туған күн жасайын деп жатып ана жерде мен ана скрипачканы шақыр дейді мен не үшін шақырамын керек емес десе өткен жолы ана подружкамыз олды, оның туған күнінде бір скрипачка болды дейді сонда анау бәсекелестікті көре алмаушылықты насихаттап отыр солай ма онда менің туған күніме екі скрипачка жоқ үш скрипачка келсін дейді сонда жоқ целый оркестр шақырамын дейді да сонда ана бір подружкасы бір скрипачка шақырды мынау целый оркестр шақыратын болады сол кезде ана қасында құрбысының айтқан сөзін айтайын ба енді білмеймін енді ұятта болса айт сонда анау кинотеатрда кәдімгідей бақырайтып қойып жаңағыдай пип деп жаңағы немен жауып қойшы еді ондай жоқ ой енді алиманың көт ашиды дейді ғой мынау балаларға арналған комедия деп тұр бишарашки деген киноның аты біріншіден киноның аты бишарашки екіншіден жаңағы екінші сюжетінде жаңағы түрмеден шыққан бір бандиттер жаңағы бір сол байға шабуыл жасайын деп жатқан кезде бірдеңе деген кезде енді оны да енді ұялып тұр ма айтуға бірақ айтуға тура келеді оны ой да это твой жан гандон дейді міне құдай сақтасын енді кешірім сұраймын бірақ айтуға тура келіп тұр өйткені бұл ащы шындық мен бұны жаңағы пип деп айта алмаймын өйткені осы сөзді ешқандай жаңағы звуковой немен марка жасамай осы күйінше анық балаларға арналған кино болып тұр мысалы мен сол күні форумның генеральный директорына шықтым кинопарктың генеральный директорына шықтым сөйтіп кәдімгідей ана жерде дауды көтердім енді былайша айтқанда мынау не сұмдық сендер балаларға арналған мына киноны дархан жаңағы режиссерің туралы қарасам батыста оқып келген мен енді оны тағы да ары қарай зерттейтін болсақ егер ол сол батыстан болмаса бір сорос бірдеңе сияқтылардан бір грант алып ақша алатын болса неше түрлі конкурстар болады ғой мысалы осындай киноларын олар өздерінше жарысқа жібереді содан ақша алатын болса мен таңғалмаймын енді қараңыз сонда қазақтың баласы былайша айтқан кезде қаны қазақ қой заты басқа болып кетсе де осындай киноны түсіріп осындай тәрбиесіз өнегесіз төмен киноларды түсіріп біздің кинотеатрларға паш етіп қойып оны паш етіп қойғаннан былай кішкентай балаларымызға көрсетіп отыр яғни графа детям деген жаңағы бөлімшеге балаларға арналған деген бөлімде тұр осы кино ал енді бұған не дейсіз онда соны да мысалы мен ана жерде байбалаң салып о ана директорларынан бастап былай қарай түгел жаңағы айтатынды айтып жазатынды жазғаннан кейін барып жарайды біз енді осы жолы бұдан былай қарай біз қадағалайтын боламыз дейді ал енді сонда мен сол күні случайно сол киноға бармасам кетіп жатыр ма яғни осы уақытқа дейін кетіп жатыр деген сөз міне қоғамның іріп шіріп жатқанының бір бөлігі бұл мен тек қана бір единичный бір случайды ғана айтып отырмын ал енді бұндай случайлардың бәрін әрқайсымыз осындай контролер болсақ онда қоғам басқаша жалпы енді өмірімізде басқаша болар ма еді деймін да сондықтан енді мына құрылтай керемет міне бүкіл жер жерден ағаларымыз жиналып жатыр ақсақалдарымыз жиналып жатыр бүгінгі күні осындай проблемалардың бәрін естіп құлағында жүрсе осы кісілер әр өңіріне барып осындай дүниені де кәдімгідей тізгіндеп отырса соның өзі керемет бір көмек болады